Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Мен байқадым, Инстаграмда көбі галочка алып жатыр, иә. Баяғыда галочка алу өте қиын еді, ал қазір алу үшін жанын ағыстырамыз, немесе үстіне басамыз, настройки дегенге кіреміз, настройка кіргенге аккаунт дегенге кіреміз, міне, запросить подтверждение деген бар, галочка деген осы екен, запросить подтверждение, өзім қазір біліп отырмын жалпы. Мен жалпы галочка алу өте қиын десем, міне, қараңыздар, имя пользователя, имя и фамилия деген удостоверение сияқты жазасыздар, немесе удостоверение болмаса паспорт жазасыздар. Менше ойлайын, подписчигіңіз кем дегенде 10,000, немесе 5,000 минимум сондай болу керек. Псевдоним, жалпы қалай атайсыздар, мысалы мен Асан Естаев дейді, негізінде басқаша дейді, немесе Асанчик деп жазып қоясыз, өзіңіз ыңғайлы деп. Выберите категория дейді, так категория мен бірінші рет ашып, екінші рет ашып тұрмын, мен сіз не мынау, егер сіздің компанияңыз жаңалықтар болса, немесе спорт, немесе көбінен блогер таңдайсыздар, entertainment, немесе музыка арнайы болса, музыка. Немесе осы дым қатысы жоқ болса, осы жалпы бір нәрсені түсінбей алсаңыз, аудармай алсаңыз, онда Google переводчик осыны жазасыздар. Қызық, иә? Мен енді бермеймін, себебі менде подписчик 1000-ға да жетпейді, сондықтан мен әрине бір 50,000-нан асып отырсам, мүмкін осындай да жіберіп көрермін. Сонда галочка алуға болады. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Instagram-ыма да жазып қойшы. Мен 2017-тен бері не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.